Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Караша Черкеш Өкмет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соңғы хабарлар. Республикамызда СВО қатынасушыларының әйелдері мен жолаушыларды өзгару бардырылады. Правительствоның ағзалары Ноғай муниципал районында болдылар. Караша Черкеш Республикасының Өкметтік гражданлық службасының сыйлы құлшысы Ажмагаметтік Катагановқа 85 жыл толды. Түркиенің ойлардың дернегіне 25 жыл. Кечер башысы Рашид Темрезовтың тапшыруы бойынша республикамызда региондық правительствосының елшілері вице-премьер Ирина Гербековадың председателік етуімен тиісті әскершілік операциясының қатынасушыларының әйелдері мен жолаушыларды өзгару бардырылады. Мына келе правительствоның ағзалары Ноғай муниципал районында болдылар. Олар әскершілердің қардаш қауымларының ойларын тыңдадылар. СВО қатынасушыларының әйелдерінің елшілері социалдық демеулеу, үкіметтік льготалар, коммуналдық мәселелермен байланысты емтағы да көп сондай сұрауларды берділер. Сол сұраулардың әрқайсысына да правительствоның ағзалары толысынша жауаптылар. Енді айтылғанынша, енді де бәрі сұраулар Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің басылауымен түзілген. МКЧР басшысы Рашид Темрезовтың демеулеуімен аталықты қоршалаушылар үкіметтік фондының регионлық филиалы арқылы тез оғына шешілекілер. Жолғыстың барысында белгіленгенше, әскершілердің әйелдері тиісті төлеулерді алғанылар. Черкес қаласында Шам естелігі деп аталынған сау-россиялық акциясы озды. Амаламада бас басшылық, ямағатшылық республикадың білім отанларының елшілері оташылық еттілер. Олардың барысын бір зат біріктіреді. Қауға ақында естелік. 1418 күнге түнге созылған қауға 27 миллион адемнің яшауларын алды. Біз бұл шамларды яғып, басымызды иеміз олардың егітлігі бірде мұтылмаяқ деділер амалламада сөйлегенлер. Чтобы вы жили под мирным небом, чтобы вы всегда помнили о тех, кому мы обязаны сегодняшним мирным днем. Пусть в вашей жизни всегда будет мир и счастье. Өзінің икон атайы, Ұлатал қауғадың қатнасушысы Умар Махавтың басқа фронт тыл батырлерінің естеліклері үшін Софья Керейтова шамды яқты. Многие родственники рассказывали, у которых и прабабушки рассказывали, как это было тяжело. Мы шли недавно к ветеранше, которая уже не стала. Она нам тоже раньше рассказывала, как они собирали хлопок сами. Поэтому это все очень трагично и не нужно это забывать. Ұлатал қауғадың ветеранлары кетедлер, ама олар ақында естелік дайым да яшайды. Өмірлік даңқ мемориалы шешекейлерге толуы, яны Ұлатал қауғадың батырлеріне, совет халқына икон даңқ сый. Рабет Кокова, Али Баташев, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Тамыз айының 28-інде мұсылмандар Құрман байрамын байрамшылаяқлар. Ямағатқа өз сөзін Ноғай районының қадысы Әділхал қауылының имам-хатибы Темірбек Әжібайдаров қаратады. Әузу биллахи мина шайтанир раджим, бисмиллахи рахмани рахим. Әлхамдулилля рабил аламин. Вассалату вассаляму аля сайидина Мухаммади ва аля алихи ва сахби аджмаин. Амма баъд. Саламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Бәле сыйлы Ноғай милләтем, халқым, хайырлы, оғырлы, берекетлі Құрман байрам мансызды көтереңіздер. Иншааллах бір екі күннен 28-інде Аллах айтса Құрман байрамы да келді. Әлхамдулилля, ямағат. Шүкір Алла Тағалаға озған Құрман байрамында тілеген тілектеріміз Алла Тағала қабыл етті. Керек Құрманға да ойнап күлеп етіңіз деп тілеген ек, Алла Тағала қабыл етіп жеткізді. Я Аллах, сен Құрман байрам Алла Тағаланың әмірі мен көтереңізге де хайыр әкелсін, я Аллах. Құрман байрам келді де Алла Тағала үстімізге берекет жаудырды деп Алла Тағала айттырсын. Саулығыңыз берік болсын, иманыңыз берік болсын, өміріңіз ұзақ болсын. Қаралдыңызға Алла Тағала икон игілік татымлық кіргізсін, я Аллах.
Yalla soyak kurmanlığınızdın moynan şıkkan kan qadır Allah tala balek azad alsın üstünüzdün. Üstümde tük bar qadır Allah tala iğrek kuanış nasip bereket versin. Sağlığınızdan Allah tala ayırmasın. Allah taladan zat dam etip turatan bolsaңыз halal zatlar Allah tala ar biriniziñ de köñilinizge yetip inşallah etken duañızdı ibadatlarınızdı kabul etip alsın ya Allah. Halkım, milletim, ikon bayram navı, bayramga sıy beriniz inşallah. Allah taladan da sıy görürsiz. Biz de özümüz vetten Allah aytsa 29'unda Kurman Bayramının ikinci gününde Adil Halk avulunda so Kurman Bayramga baylanız. Kur'an'dan kim aru okur dep sonduysa nasu ozgarmağa niyet etemiz, muradımız var Allah aytsa. Sondan sebepte 29'unda Kurman ay kunun bayramının ikinci gününde sizde şakraman Allah aytsa Adil Halk avulunda dom kulturasında ertengte 9 saatte baslanyap kolem ballar Kur'anlar okuyuklar. İnşallah ballarga kararsı kayt okuytan zapkanırsa inşallah. Kötürenizde saklayımız. Hayırlı bayram ben milletim, tigon milletim. Hayırlı ya Allah sen kuanış. Kurman bayram kötürenizde de kabul olsun. Hayırlı olsun ya Allah sen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala berekatuhu. Son zamanlarda toktavsız yağıp durgan kuşlu yağmurlardan son Respublikamızın bir kesek yurtlarının oramların su olgan edin. Drenaj kanalları klegege tolganan sebeple. Kuşlu yağmurlardan son yurtun yurtlarında su ketpey turdu. Yer астынан чыгатан сулар да қосылып, көлдерге айланғандар. Сондай алды Еркенюрт ауыл муниципал түзілісінде де көрмеге болайық еді. Қайратлы ауыл басшысы Құрманбек Қалмықовтың күш салуы мен түнеулерде ауылдың Ленина М. Подгорная орамларында дренажларды тазалау бойынша пайдалы құлықлар бардырылғандар. Енді болса сорау толысынша шешілген М. ауылдың орамлары яны игіленгендер. Елғадан су келген кете алмай тұрған еді. Неге десең, дренаж каналдары кілегеге толған еді. Sonuma baylanısta yanlarda Lenina Empadgorna oramlarında drenajlarda tazalağanlar. Sonday olup ağır yurtların oğaylaştırı em ürlendiru federallık programmasının kalabında söylegü zamanda ağıldın Lenina oramında uzunluğu 5 şaqırım bolğan ortalık su dördüklerin yanırtu kulukların baslağanlar. Yuqta qarada Kırımkan Mejevatlı oramında sonday su dördügü yanırtılayaq. Onun aqında Erkinur Dağıl Municipal Tüzüsünün başısı Kurmanbek Kalmıkov bizge berkitti. Elbette sol zat yaşavuşlarda suman tolısınşa emsapatlı acetsilevge öz sebepin tiydirir dep senemiz. Gelinşik suğunun on yağısında orındasqan Erkin Kalkaulı özünün qoluq suyer iyi adamlarımen aytuldu. Sondaylarının birisi küçer ökümetli grajdanlıq sujbasın sıylı qoluqsu Ajmagomed Erjepayevich Kataganov da boladı. Yanlarda örmetli yerdesimiz 85 yaşına toldu. Merekeşimen yolğustan aldıda beruimizde. Өз құралын, соның санында кішкей туған елін тек сүйіп қалмай, оның бұрынғы тарихын, бай әдетлерін сыйлап, оның өрленуіне өз яшауын бағыслаған адамға аталығының өрметлі ұлы деп айтылады. Сондайлардың бірісі Ажмагомед Ережепович Катаганов болады. Ол ясылайынан алып, іске сый беріп, яшауды бағалап білген. Оның балалығы ағынларын көпіртіп күмісленіп аққан Еліншік суының яғасында қонған Еркін халқ ауылында өткен. Сосы қонақ сүйер юрт ақ қадірлі халқымыздың көплігін белгілі адамдарын кең яшау yollarına шығарған. Ажмагомед Катаганов Шынтысыманды Қарашай Шеркеш Республикасын үрлендіруге, соның санында халқылар ара достықты беркітуге икон үлесін кіргізген адам. Ол іс-әрекетін әлі Қарашай Шеркеш автономиялы областы заманда комсомол инструкторы болып бастаған. Баленші yıllardın бойында қанығыслы әрекетлеген иінінде бай сұлыбы болған ердесімізді республикамыздың правительствасының председателінің орынбасары етіп беркіткендер. Яслайынан алып білімге ұмтыласылығы, шалысқырлығы, нызамлығы, халқына елімлігі оны яшаудың кең yollarına шығарған. Түрлі yıllarda көплігін yoğar іс орынларда әрекетлеген ердесіміз бір күнде халқыма байланысын үзбеген. Ажмагомед Катагановтың кабинетіне өз бұйымларымен республикамыздың сансыз яшаушылары келіп тұрғандар. Әр кімнің түйін жұмағын шешіп, елі шырайымы қарап тілектерін бітіріп тұрған. 1965 жылда уже октябрьде мен апқол комсомолға көштім. Оннан мен сразу ана орталық центральная комсомольская школа, сонда мен ілгерілеп, мен сонда бір жыл оқыдым.
Комсомольская. Ondan geldim beni значит basıp zapart kabinetim ettiler. Zav комсомольский кабинет. Заведующий по работе комсомольской работы заведующий кабинета. Ondan sonra заведующий орхотделом был. Kötü zamanda da Karayman'da ösemiz и комсомол o комсомол кайгадыр ийгилик беретен болса воспитание адамдарды тәрбие алган заманда руяна айтым келеди. Комсомольская молодежная бригада, звенья, значит, экипажи, көттүрү зат кулуп айтып адамдардын ичинде конкурсы среди механизаторов, среди сессии, среди рабочих, көттүр эттен түрлү түрлү нелер. Мага сүйтүп жарайт анан сол комсомольская кулуп. И куп и заман келеди бизде определенный не бар возраст яс по марех надо ондан соң значит нетпе көчөсүмүн мен сону адыр сулуп алдым обком комсомолда именно яратуучулук адамдардын ичинде кулук этип неткен бек мага жарады опыт алды. И 1978 жылда язда Баташев Магомед Абдузарович мені обл. Исполкома инструктор етіп алды. Инструктордан соң зав общим отделом еттілер мені. Ондан соң зав общий отделден соң секретарь обл. Исполкома болдым. Депутат областного совета народных депутатов Барнеши Созывов. Именно секретарь был Кулатым и депутат Таволома. Десем бізде Баратанеда исполнительный власть, законодательный власть, бірге. Ақиқатлайына да Ажмагомед Катаганов аталығының сыйлы ұлы болады. Көп еліқ қайратлы ем намыслы әрекеті үшін Россия Федерациясының орталық сайлау комиссиясының басшысының сый грамоталарымен Қарашай Шөкеш Республикасының халық елінің парламентінің сый грамоталарымен белгіленген. Онан да басқа көп еліқ құлығы, өкіметлік алдында сыйы, мүлетлер ара достықлы айқасуларды беркітуге кіргізген үлістері үшін достық орденімен белгіленген. Үйлендім мен 1966 жылда Таисия Юсуповна, Карасовна. Үйлендік, мені комсомолға кеткен, кеткенде общежитие жоқты. Ана частный неге барып квартира тіледік. Мерекеші Ажмагомед Катаганов ақында толы көрсетуді бұйылдың үшінші шілдесінде қарама боласыз. Асан Найманов, Алек Малхожев, соң хабарлар. Бүгіндерде Россия Федерациясының президенті Владимир Путин өзінің указымен ноғаясымыз Эльдар Муталибович Сейітовты Приморск крайының арбитраж судының председателінің іс орнына беркіткен. Мұнан алдын Эльдар Муталибович 3 жылдан артық заманды 2022 жылдың апрель айынан алып, сол судтың председателінің борышларын толтырған. Сол заманның бойында судтың председателінің іс орнына басқа региондардан 3 кере, 2 кере Амур областынан, 1 кере Еврей автономиялы областынан кандидатлардың атлары кіргізілгендер. Тамамында сол іс орнына Эльдар Сейітовтың кандидатурасы мақұлланған. Юриспруденция тармағында оның іс стажы 19 жылдан артады. Төреші кебінде әрекетлік стажы 12 жылдан артық болады. 2019 жылдың апрель айында Россия Федерациясының төрешілерінің жоғары квалификациялық коллегиясының тоқтасымен оға екінші квалификациялық класс аталған. Беруімізді бізде қонақта деген рубрика бардырады. Оның қатынасушысы КЧР-дің ат қазанған суретшісі Көшәлі Зарманбетов. Түнеулерде белгілі мүсінші ем суретші Түркияның қыралында озған ноғайлардың симпозиумында ем Түркия ноғайлардың дернегінің 25 жылдығына бағысланған амаламада орташылығы етіп қайтты. Көшәлі, біз сізді Түрк қыралына озғарған едік. Міне бүгін қош көріп алып жатырмыз. Юртыңызға иілдіңіз, үлкен амаламада қатынасып келдіңіз. Не дол, қайда бардыңыз, не көрдіңіз, не естідіңіз? Бек үлкен мәнәлі болды кешілік. О бағысталған Анкара қаласында, Түркияда 25 жыл болды Анкарада ноғай дернекке
мен баса билмейм. Негиз мен выставкамда айтканды бар. Суук заман болгондо, анда жер козголуп Туркияда озон болмады. Bu yılda beni sorardı, may ayda siz gelip olasın böyle. Bende iki zeminize şartlar var, ben dedim gelip olar mı? O niye, benim bu istafkam mı? Aytmadılar daha da. O zaman baskardan biledim, sonra dernekten bayramadım. Sonra şimdi köp konaklarda çakırdılar. Ben birinci kere bek süyündüm. Sonra otelin içinde ettiler, oltara yerleri, aslar da geldi, netti. Köp nuaylar geldi. Ben karanlı bir neşe muğun nuaylar var. Sonra bek süyündüm, köyüzdendim. Ola şakırgalar sonra Ankara'dan bolsun, başka yerden bolsun, konuklar geldi. Nezat'tan, Rumuniya'dan, Moldavya'dan geldi, mer, orada süyündüler. Sonra nogaylar bir ekenine, o dedim, ben körmeyim dedi. O zaman biz yürüdük, maşinlerle yürüdük. Şimdi ben bargan Begali'den kopuşumuz, yaravuşumuz, Dagistan'dan. O da yerlaydı, onlar bir kuzarıp, seyisenip karadı. Ama onlar orşa söyledi. Sonra şimdi yanında bir adam vardı, Kuşeri'den. Менен сөйлөшкөндө ал адам айтат, айтасың мен көчүрөйүн деп мен мага керектүү мен өзүм орусча сөйлөйм. Сонун мында биз растык нетик бегари болду. О бир күн болду, түскө дейин болду симпозиум башка культура маданият механизмында. Онда да мен академиктин онда доктор профессор басып айтадылар. Доктор профессор болгондо мени чакырды бир ауыз сөз айтасты. Мен алардын атынан үлкен салам бердим. Bayramımı kutladım. Ondan sonra biz gittik, otel barıdı yukun, sonunda ben vıstavkandım. Ben basıp görgün yoğurum vıstavkam. O zaman bir yanına serisindim uzakta, onda yerde ben vıstavkam etmeye gerek yok, bir tümümde et başka yerde. Onlar bir yerde etkisi geldiler, süyünüp, sonra da ben bek razımın, şağırganı bek razımın. Dernektin yukunu Emir Bey bek süyündü, o sizin bunda bulay. Adam biz bek silaymız senin deyip. Son kelde daha da anışlar zaten Dagistan'dan barıdı. Bir yaktan barıdı, Renat Jermitjanibeków barıdı. O zaman daha da iki yas barıdı. Ben onun atlarını bilim, Terekil'den eken o yaslar. Orada geldiler. O zaman Kazakov'un onuğu geldi barıdı. O özünün yatağımın Edgar'ın hakkında bek oğlu seyisindir, köyüzdendir. Neyse onlar Noğaşı söylüyordu, onlar başka Türk sözü gerekti. Bek seyindiler. Bek arı bayram oldu. Мен сол амаллама дерниктин 25 жылдыгы болганда сол бир жерге топлашуу, халкка, элге, түрлү дүйнөбүздүн түрлү мүчөлөрүндө жашай турган нугайларга эмне берет? Ну, биринчиле мен айттым, сол сөйлөшпөгө көп кабарлар билмей, оор сурап баса да тил ягынын, не ягынын ичинде учурлар бар, оор мага айтат, мына тил кайтып айтат, сизди мына кайтып айтат. Ауылдан бәрі тілінде де қалдырған, но бара-бара өзіңіз білесіз, бізде кітаптар шығарылады, олды кітаптар шығарылмайды нұғай ағырынан. Біз кітаптар дейміз, ама алфавит шығарылмаған, сол үшін оқи алмайдар. Сол яқтын көмеге шығыңыз деп айтады. Ну, талпынады бізге, сағынадылар. Осы өздер мына биылда айттылар, біз 5 миллион бар түрік нұғайлар деп. Ол бек сүйіну, онда мүлет халқа ерді болған. Сол яқтын да сүйінеміз, неге десе, Басқа елдерден болса да, басқа елдерден, мен ойлаймын, Румынияда болса, басқа елдерден нұғайлар болғанда, елсу болса, мұнда келсілер, әмін құрманмен олар келеклер, но құрман шалады, бегі ару, дүнияғынан ару сыйлаймын, но культура яғынан келсе екен, ресім яғынан келсе екен, онда көп жоқ, бір қыз әлі ясайды, мақай деп, оннан алды, янас сұрайды, анау мынауын, әлді айтады, келіңізші, мен үйретпейін, нетпейін деген солай талтынадыр бізге қарап. Ноғайден, ноғай шай болсын, ноғай ыңғал болсын, не болсын, бізді бек елдірады. Ой, жемек яғынан, ашау яғынан ту, ама отырма, сөйлеспе, қайырды болсаң да, әрбірісі янасып, ағауды айтадылар бәрді. Сіз біз сыйлаймыз, сіз өзір айттыңыз, мәнесін айтыңыз да, бек тартылады бізге. Сөйтіп мен дағады қайтарып айтам, елсу ноғайларға, түрік ноғайларға. Бек әру, неге десе, орғанды көп, осы көпті білгісі келеді, дәді көпті ашқысы келеді. Незат сізді онда
seyir sındırdı. Men bilip sizin ikon выставкаңызда олар уйгынладылар. Мен выставкам болганы не анан ары болду. Менден бек сүйүнөмүн көп кокларын сатып алдылар. Биздин ногайлар. Энди билем алардын тамында илинип турур, алар сүйүндүрүп. Ошон мен кулуктарымды бардык не анан ары жаратады. Ишинде көп маанилүү биздин фольклор жагынан, тарых жагынан көп заттар бар, сызыктар, боёктар. Эмин айткан заманда тамгаларды билгиси келдилер, тамгалар айтат, мен тамга мондан барма. Со бир сатып алуун кеде барат, жаз, мага айтат, артына жаза коюңчу, мен жазымды тамгам салдым өзүм. Кайда тогонуш, мен де тогонуш дейди. Вот ол Чешендан келген, онда турады көптөн бери, жаз иштейт, нетеди, ол сүйүндү. Башкаларга айтам, биздин Ерлан заманда Тарихи Ахмамбеттин сөздөрү менен тамгалардын акында дүрттүктөр бар, дүрттүктөр ону жерге чыгарган. И ол айтат, бир түрк барат жаз, онда иштейт школада. Вот ну ногой түрк түркше үйрөтөдү балдарга. Өзү сүйүнүп келип сурайды, не деди? И сол жарлаганда мен сразу тамагым затын. Ясайм аны. Ошондо айттым, ну алар келишет дедим. Ол маанилүү жагынан аларга ары болду. Биз билмей таанаган. Биз билемиз, мына тастарда бар, аз калган, даже мага көрсөттү, картка соккун, а башкаларды билмейбиз деп. Вот сол жактарда да маанилүү болду. Мен бул иште көн, эгерсе мен өзүмө да сүйүндүм, күйөздөндүм, эгерсе ондан ногайлар да али терек карайлар. Алдын көп мен мында баргам, аңламай тааныды, я көп мени бермей тааныды. Али мага көрө сол сен айткан сорооңо заман келди деп ойлойм. Тапландырма, жараксызма, бир болма, эгерсе ондан ногайлар уже азыр. Алдын бир аз кыйын боло тааныды, бизди көп аңламай тааныды. Мен мага көп суроолор берет тааныды. Сен ким? Мен айтам сүрөтчү. Али сен ким? Орда болмаар түкөнүшү, жогоруда үйүң, төмөндө түкөнүң. Ну ал бизге келди ондой. Сондай замандарда болсун көп айтпаймын. Ну мен оларды басып аңламай тааным. Неге болот? Биз аңлап болмайт. Али билдим. Заман керек эди. Биздин да көп шайырлар бар, көп ученолор ондо бар. Бармага керек, жаштар бар эле. Жаштар даже үйлөнсүн аларга, алардан алсындар. Сол жактан дагы да биз бай болуп керек, дагы да көрүмдүү болуп керек. Негизи ногайын тарыхы өзүң билесиң, бек сыпайы, бек маанилүү, бек көп көргөнбүз. Сөйлөгү заманда жазгы тынчаюу лагерлери белсенүү аракетте. Республикабыздын бар ортак билим берүү мектептериндегиндей болуп, Ногой Муспай районунун мектептеринде да жазгы лагерлер аракети акылында алда берүүбүздө. Жаз жылдын жаркын эместеликтер шагы болот. Бөтөндө анын ар күнү кубанычка толуп, кызыктуу болуп өтсө. Быйылдын 5-тамбызынан алып, республикабыздын баардык билим берүү отандарында өз эсептерин 96 лагерлер ашкан. 21 күннүн ичинде жортумуздун балалары эм жаз өспүрлөрү жазгы лагерлерде тынчаюуду өтөйөкүлөр. Адеттегинче Адилхал каулунун ортак билим берүү мектебинин лагеринде де балалардын күндөлүгү кызыклуу алды узады. Язгы лагер балаларды жаратуучулукка, өнөршүлүккө ымтылыштыкларын ашыклауга, ички дүйнөлөрүн байытууга, акыл аңламдыкларын кеплөөгө үйкөн амалды береди. Быйыл 5-июнден баштап 29-июнга дейин барады лагердин заманы. Түрлүү оюндар ойнойдулар. 40 бала келет биздин лагерге. Аты Солнышко лагеримиздин. Түрлүү оюндар ойнойдулар, үч кайтам ашышедилер, сүрөтлөп үйрөнөдүлөр, түрлүү оюндар ойнойдулар. Спорт жагынан да спортзал, бизде актовый залыбыз бар, түрлүү ырлар үйрөнүп, онда да карсы. Икон Халк аулунун ортак билим берүү мектебинин меканына капиталдык ремонт этилүү менен байланыштуу аулдун балалары Адил Халк аулунун мектебинин лагерин жоклайдылар. Билим берүү программасынын калыбында Икон Халк аулунун мектебинин окутуучулары балалардын күндөлүктөрүн кызыктуу этпеге чалышадылар. Окуучулар болсо, жаратуучулук шалыскырлыкларынан да башка спорт түрлөрү менен да жуук таанышадылар. Сондай болуп, лагердин катнашуучуларын мезгилинде тийиштүү тамактандырадылар. Аша жыл сайын со жаздын лагерин этебиз биз. Балдар аруу көлөм жыйылады балдар. Окуманды алсамыз, түрлүү-түрлүү заттарды алсамыз, спортивный часть менде менин келкемде со спортивный часть. Эртең менен жыйылсак астын алдында эметебиз, балдар янсын деп зарядка, пробежка күн сайын чечип турабыз. Онсун балдарда занятия болады, каждый преподаватель өзүнүн күн сайын программасы менен келеди. Ошол жактан алсадылар. Сонда обед и обедден соң уже тагы мен балдарды аламын. Аймада площадка барып ойнойбуз, футбол ойнойбуз, волейбол ойнойбуз, просто түрлүү-түрлүү оюнчулар ойнойбуз. Кырга походконо көтөрүлгөнбүз, Сабажалдын территориясына карап чыктык. Вроде балдарга жарайды, күн сайын келедилер. Элбетте балалардын туура эм маанилүү уйгунланган тынчаюу
Kazaklı emblemendiru tınşayudun negizi boladı. Yazgı tınşayu mektep lagerinde sol zatka ayırım esber edilir. Biz lagerin kulukçularına kündelik silerinde yetimislerdi, balalarga bolsa nasip naumetti, köp kuanışlardı sağınamız. Asan Nayманов, Алек Малкожев, соң хабарлар. Алдыда күн әле ақынды қысқа білдіру, мен сізбен амандасамын, яқшылықпен қалыңыз. Бүгін тамбыз айының 26-сында Қарашай Черкес Республикасында күн аралас бұлтты. Черкес қаласында кеше ауа 16 градус, күндіз 29-ға дейін ыссы болайық. Ноғай районында күн аралас кеше ауа 17 градус, күндіз 31-ге дейін көтерілейік.